Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы графикті объектілермен жұмыс жасауды қамтамасыз ететін Maple тілінің негізгі құралдары және Maple ортасының графиктік құралдарының функционалдық мүмкіндіктерін кеңейту. Мақсаты Maple ортасында графиктік объектілермен жұмыс жасауды қарастыру. Графиктік құралдар Maple орнектермен анықталатын графиктердің бастапқы нобайын алуға мүмкіндік береді. Мұндай мүмкіндік GUI пакетінің қабықшасының деңгейінде де, оның тілінің құралдары деңгейінде де келесі екі процедура түрінде қамтамасыз етіледі. SmartPlot және SmartPlot 3D. Олар екі және үш өлшемдік декарттық координаталардың бірегей жүйесінде алгебралық VGA өрнектермен не олардың жиынымен анықталатын тәуелділіктің графиктерін қайтарады. 2D функционалдық тәуелділіктер түсіну үшін Maple тілдің негізгі үш кодтау форматы бар. Базалық, графикалық, plot функциясы қарастырылған. Атап айтқанда, plot f от x, x адам v-ға дейінгі аралық, және егер екі айнымалыдан тәуелді функция болатын болса, y, c-дан d-ға дейінгі аралықта көрсетіледі, және опциялары беріледі. Екінші түрі plot бірнеше функция болған кезде бұл жерде f1x от x-тен бастап fn от x-қа дейінгі және олардағы айнымалылардың өзгеру аралықтары x адам баға дейін, y c-дан д-ға дейін және опциялар жазылады. Үшінші түрі plot x атты, y атты t адам баға дейінгі аралықта өзгереді және опциялары. Және екіні сәйкесінше жетекші x айнымалысы бойынша функционалдық f от x өрнегімен анықталған жалғыз функцияның тізімімен f1 от x, тағы сол сияқты fn от x тізімімен анықталған бірнеше функциялардың және декарттық координаталардың бірегей жүйесіндегі x айнымалысы бойынша а-дан v-ға дейінгі аралығында анықталған параметрлі берілген функцияның графигі түрінде қайтарады. Яғни манағы айтып отырған үш түріміз. Плот функциясы 2D-ні тек есептелген x-y нүктелермен қайтаратындықтан бұл талапты қамтамасыз ету үшін функциялық тәуелділікті нақты деп есептеледі. Одан әрі функциялық тәуелділіктерін графиктерін қайтаратын барлық графиктік функциялар олардың анықталу аймағынан нақты мәндерді талап етеді. Әйтпесе f функциялардың нақты мәндерінен ерекшеленетін мәндер шықпайды. Яғни графиктің тек x, f от x нақты координаттарды қамтитын бөлігі ғана шығады. Ординатының да, абсциссаның да мәндерінің өзгеру аралығын анықтаған кезде ID түріндегі график сәйкес координат осының атауы ретінде шығады. Математикада f от x немесе y от x түріндегі тәуелділік кеңінен қолданылады. Олардың графиктері жазықтықта кесінділермен қосылатын y от x нүктелерінің қатары түрінде бейнеленеді. Екі өлшемді графикті тұрғызу үшін манада айттық plot f h v немесе екінші түрде plot f h v o, o деген опция бұл жерде функциялары қолданылады. Мұндағы f деген ол бейнеленетін функция, h оның өзгеру облысын көрсететін айнымалы, v да өзгеру облысын көрсететін айнымалы, міндеттемесі айнымалы. Ол y бойынша болуы мүмкін. Және o деген график стилін беретін параметр немесе параметрлер жиыны. Мана айттық опция деген сөздің бастапқы әрпі. Яғни стиль деген қисықтың қалыңдығын, түсін, типін, бойындағы метканы және тағысындағы параметрлерді көрсету. Бұл функцияның ең қарапайым берілу түрі plot f x мен x максимумға дейінгі аралық. Немесе plot f от x, x мен x максимумға дейінгі аралық. Екі өлшемді график үшін келесі параметрлер мүмкін болады. Adaptive графикті тұрғызудың адаптивті алгоритмін қосын. Axis
әртүрлі координат типтерін шығаруы. Яғни, ол эксистің қабылдайтын мәндеріне байланысты, әдеттегі ось бойын, шығу мүмкіндістік бойынша, немесе график ось шкаласы бар рамкамен шығады, осьтер қиылысқан зөйлер түрінде шығады, немесе осьтер шықпайды. Аксес фонд – координат осьтеріндегі бөліктер жазбаларының қаріпін беру. Калор – қисықтарын түсін береді. Корс – координат жүйесінің типін береді. Дискаунт – үзіліссіз график салуды береді. Тру немесе фальш деген мәндерді қабылдайды. Файлет тұру болғанда тұрғызылған зу және горизонталь X осымен шектелген облыс үшін калор параметрімен берілген түске бояуды береді. Фонт қарыпты жанұя, стиль, өлшем түрінде береді. Лейблс координат осьтері бойынша X, Y түріндегі жазбаларды береді. Мұнда X және Y үлкен әріптермен берілген ол X және Y графиктің осьтері, X және Y осьтері бойынша жазба. Label directions X, Y осьтері бойынша жазбаның бағытын береді. Мұнда X және Y ол жолдық горизонталь және вертикаль мәндеріне ие болуы мүмкін. Label font жазба қарпының типін береді. Legend легендан шығаруды береді. Line style – түзу стилін береді. Бір болса тұтас, екі болса нүктемен, үш пунктерлі, төрт штрих пунктерлі. Num points – графиктегі нүктелердің ең аз санын береді. Үнсіздік бойынша оның мәні 49. Resolutions – шығару құрылғысының горизонтальды рұқсатын береді. Үнсіздік бойынша ол 200-ге тең. Бұл параметр графиктерді салудың адаптивті әдісі сөніп тұрғанда қолданылады. Сэмплы – қисықтарды алдын ала сипаттауға арналған параметрлер тізімін береді. Скалинг – график масштабын береді. Сығылған немесе сығылмаған болуы мүмкін. Сайз – қаріп өлшемін пунктпен береді. Стайл – графикті тұрғызу стилін береді. Нүктемен ба, зумен ба. Символ – график нүктелер үшін символ түрін береді. Яғни ол әртүрлі мүмкін – тікбұрыш, крес, шеңбер, нүкте, ромб. Символ сайз – график нүктелер үшін символдар өлшемін орнату. Титлы – график тақырыбын тұрғызуды береді. Мұнда стринг дегеніміз ол жолдық дейді. Титлы фонт – тақырып үшін қарыпты анықтайды. Тикнес – графиктердің түзулерінің қалыңдығын анықтайды. Үнсіздік бойынша мәні өлге тең. VF тең болады ағы. Графиктің экранда бейнелену аралығының ең үлкен және ең кіші координатларын анықтайды. Үнсіздік бойынша қисық толықтай бейнеленеді. X tick marks X өсі бойынша белгілеулердің ең аз санын береді. Y tick marks Y өсі бойынша белгілеулердің ең аз санын береді. Енді мен жерде бір функцияның графигін тұрғызу мысалын қарастыратын болсақ, бұл жерде синус X бөлінген X функциясының графигін -15-тен +15-ке дейінгі аралықта X өзгерген кезде қара түспен салынып тұр. Мен жерде да бір функцияның графигі берілген синус x квадрат бөлінген x -3π-ден +3π-ге дейінгі аралық. Және мен жерде тикнестен 2-ге, яғни шрифтінің сызбаның графиктің сызығының қалыңдығы бар. Қара түспен салынып тұр. Тұтынушы анықтаған функцияның графигін береді, яғни тұтынушы синус x бөлінген x деп фан деген функцияны анықтап отыр. Жерде плотқа сол фан функциясы жазылады да, минус 10-дан 10-ға дейінгі аралықтағы осы синус x бөлінген x түріндегі тұтынушы анықтаған функцияның графигін беріп тұр.
бір типті сызық пен үш функцияның графигін салу. Мына жерде синус x-тің, синус x бөлінген x-тің және синус x куб бөлінген 100-тің графиктері салынып тұр. Жаңағы үш функцияның графигін енді үшеуін үш түрлі түспен және әр түрлі сызықтармен екеуін сызық арқылы, үшіншісін нүкте арқылы салып тұр. Яғни жаңағы синус x куб бөлінген 100 нүкте арқылы салынады. Қызыл түспенен синус x қара түспен салынып тұр. Синус x бөлінген x-ім көк түспен салынып тұр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.